Армысыздар, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, дүниеге келген күні қағба сілкініп, іргесі жарылып кеткенін естіп едіңіз. Сіздер білесіздер ме, сәуір айы пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, туылған ай екенін. Сәуірдің 22-сі күні 557 жылы, яғни атақты піл жылы, дәл осы айтулы оқиға болған. Айлық жыл есеп бойынша Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, дүниеге келген күн дүйсенбіге сәйкес келген. Дәл осы күні түрлі ғажаптар орын алған. Бүгін сіздерге сол пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, туылған күні болған тылсым дүниелер жайында сөз өрбітетін боламыз. Иман Осман ибн Әл-Ассанның жеткізуімен, Алла оған разы болсын. Менің шешем пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, анасы Әмина босанған түні қасында болған. Ол кісі босанғанда бөлменің іші жап-жарық нұрға толып кеткенін айтты. Және шешемнің айтуынша, сол күні жұлдыздар жерге жақындап төнгені соншалықты, олар құлап түсердей әсер қалдырған. Әрі Әмина анамыз кішкентай Мұхаммедті, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, босанғанда сәбидің үстінен нұр шашып тұрған. Ол нұр барша үйдің ішіне сәуле шашып, көз шағыл сардай жарық берген. Аль-Хатиб Аль-Бағдатидің жеткізуінше, Әмина анамыз айтқан екен: «Мен оны босанғанда көктен аппақ бұлт төніп келіп, үйдің ішін түгіл нұрға бөледі» деп. Пайғамбарлар тарихы атты кітапта жазылғандай, пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, дүниеге келгенде көктен үш періште түскен. Бірінің қолында жұпар иісі аңқыған су толы құман, ал екіншінің қолында төрт тұтқасы інжу тастарымен безендірілген алтын астау болған. Алла Тағала бұл астау күллі әлем, төрт тұтқасы төрт құбыла деп түсіндіре келе, Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, төрт тұтқаның қайсысын ұстаса да еркінде делінген. Ал пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, алтын астауға қолын созып, оның ортасына алақанын тигізген. Сол тұста көктен ашық дауыс естіліп, ол жер ортасы қағбаны таңдады деп қуана дауыстаған. Негізінде Алла Тағала қағбаны барша мұсылмандарға және пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, және оның үмметі үшін өзін құлшылық ететін ортақ мекен етіп жаратқан. Үшінші періштенің қолында жұмсақтығы майдай төгілген жібек орама мата болған. Періште жібек матаға пайғамбарлық мөрді басып, оны пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жауырына орап мөрді таңбалаған. Кейін қалған екі періште құманнан жұпар суда алтын астауға құйып, пайғамбарымызды, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жеті рет батырып шомылдырған. Сол түні қағба іргесі сөгіліп, қатты сілкініс үстінде болған. Іргесіне бекітілген бұттардың бәрі құлап қирай бастаған. Пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, атасы Әбдул-Муталиб сол уақытта қағбада болған. Ол қағбаның сілкініп, бұттардың қирағанын өз көзімен көрген. Қағба түгіл қабырғасымен иіліп жерге сәжде жасаған, одан қалды екі рет дыбыстап «Аллаху Акбар» деп, кейін пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, дүниеге келгенін сүйіншілегенін өз құлағымен естіген. Сыртқа шыққан Әбдул-Муталиб көктен жаңғырып, Әминаның пайғамбарды, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, босанғанын айтып жар салып жатқанын естіген. Ол Әмина деп айтылған дауысты естіп, шошынған күйі іле үйіне жүгіре жөнелген. Әминаға бірдеме болып қалды ма деген ойда үйге жақындаған Әбдул-Муталиб аппақ бұлттың үй төбесіне төніп жарық шашып тұрғанын көріп, өз көзіне өзі сенбей таңырқап тұрып қалған. Не өңі, не түсі екеніне сенбей дал күйде үйге жақындаған Әбдул-Муталибтің мұрнына сондай қош иіс келеді. Әминаны көре сала Әбдул-Муталиб, «Қызым, бірдеңе болып қалды ма?» деп сұрайды. Сонда қуанған, күлімдеген Әмина анамыз, дүниеге пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, дүниеге келгенін айтқан.